Біз мәселе Польшаның шекарасында болды. Содан соң Польшаның Балтық теңізінің жағасындағы қалалары менен селоларын босата жүре-жүре-жүре. Соғыстың керемет қарымға қан төгіс. Немістерді біздер ысырып теңізге қарап тығып жатырмыз. Иә, олар кеткісі келмейді. Сонымен қойшы, 15-ші сәуірде Германияның шекарасына Одер деген өзенге жеттік. Одер өзенінің Балтық теңізіне құятын жеріне барып. Устия. Содан өзерде теңіз, то есть өзен на құятын жаққа жақындағанда екіге бөлді, екі тармаққа. Немісше біреуін Ос Одер, Восточный Одер. Екінші жағын Вес Одер, Западный Одер деп атайды. Бірақ көктемде су тасқыны болған кезде екеуі тұтастай қосылып кетіп, кәдімгі арғы шетінің берік шақты көрінбейтін үлкен бір теңіз сияқты бір сондайға айналып келеді. Сол жерден келіп дивизия сиырып етіп қандай соғыс керек еді. Сонан сол сөздерден бастап Балтық теңіз жағындағы немістің жерін Померания деп атайды. Сол Померанияны босатуға кірісті дивизия. Кәдімгі жойқынды соғыс, күн түні соғыс. Немістер бұрынғыдай емес, өзінің жеріне барғаннан кейін қарсылықты онысы күшейтті. Барын төгіп жатыр енді. Сонымен соғыса жүріп, 5-ші мамыр күні 1945 жылы біздің армия сол беттегі 2-ші Белоруссия фронтының әскерлері Американың қарулы күштерінің әскерлерімен түйістік. Исланың бер жағында Шеврин деген қалада 5-ші мамыр 45-ші. Сосын ол дивизияны енді уже әскерді қысқартып жатыр. Июнь айынан бастап әскерді қысқартып солдаттардың барын массовый демобилизация жасап эшелонменен елге кететін жағына жіберіп жатыр. Біздің дивизияны расфер беріп айтеді. Сіздерде американцтермен сіздерде кездестіңіздер ғой? Американцтермен кездесіп 2-3 күн бірге болып сосын дереу біз енді шаршап аттан бір батальоннан сказым 700 адам болатын болса сонда бір 250 адам қалған кез ғой енді әйтеуір аты бар. Аптан сонан біздің дивизияны дереу артқа шегіндіріп алып кетті дағы. Бір айдан кейін расфар беріп айтады, біздің орнымызға жаңа кәдімгі Дальний Востоктан келген әскери бөлімдерді әкеліп қойды. Қандай жалтылдатып тұрып киінген жас жігіттер осы кәдімгі. Содан мені Берлинге келіп, сонда бір дивизияның бір полкында сол қызметіменен тағайындалып комсомол батальоны болып қызмет істеп жүріп 1940
5-ci sınıf 26-cı il 90'da я же демобилизацияға приказ алып содан бері невраз қыдырып жол жұбай Мәскеуге келіп Мәскеуде қыдырып сөйтіп жүргенде бір екі ай өтіп кетіпті үш ай екі ай шапасы немене қыдырмайтын тегін тамақ любой жерде әскери асханалар талон беріп қойған келесіндегі талонды беріп тамақ ішіп кете бересің жататын офицерлерге де жатақханалар бар содан қойш март наурыз айының орта шенінде пойызға мініп алып бір өзбек жігітімен екеуміз бірге келе жатырмыз екеуміз ол кезде Берлин Москва деген специальный пойыз жүреді голубой экспресс дейді сол жағағы одырдың бойында Берлинде жағында одыр деген өзеннің жағасында қалады сол пойызға мінейік деп тұр екеуміз танысып қалдық мен өзбек тілін жақсы білемін содан екеуміз бір вагондамыз достасып кеттік Мәскеуде де бірге қыдырдық сосын ол менде сол бойда демобилизацияны не қалдым ғой стандаватқа өзімнің баяғы соғысқа еркімнен кеткен жерге бару керек ташкентке барып әке шешеңіз сонда әке шешем менің әкем менің алдыменен менің бойын жасымда 9 жасымда туған анам қайтыс болды содан кейін жаңа асырап өсірген шешем қайтыс болды содан кейін менің 11 жасымда туған әкем қайтыс болды қайсында деді ол ана кімдер екі анам туған адам мен асырап отырған адам олар 32-ші жылы кетті ашасын қайтыс болды әкем 31-ші жылы әкем 32-ші жылы кетті иә ауырып қой иә ауырып сөйтіп олар Тәжікстанда қалды иә содан мен жаңағы келе жатырмыз сол мен сонда Тәжікстанда жаңағы Кенбай Кермет деген екі ағам екеуінің әйелі бар мен кеткенде балалары жоқ болатын Кенбай ағамның әйелі бала көтермейтін кісі Кермет ағамның әйелі ол сол бала сөйлей беретін соларды барып соларға бара жатырмын енді Тәжікстан менің оқыған жерім өскен жерім таныстарым бар сол кезде баяғыда мен техникумды оқып жүргендегі біз заучивный частымыз Календаров деген кісі Календаров дейді иә министр земледелия болған екен